Сондай-ақ АқШ-тың Нью-Йорк қаласында метро станциясына кіреберісте атыс болды. Салдарынан бір адам қаза тауып, тағы екеуі жараланған. Куәгерлердің айтуынша, марқұм мен жапа шеккен азаматтар жақын маңда орналасқан ауруханада есірткіге тәуелділікке қарсы ем қабылдап жүрген. Дейтұрғанмен полицейлер әзірге бұл ақпаратқа қатысты түсініктеме берген жоқ. Атыс ашқан қаскүнем оқиға орнынан бірден ізін суытқан. Қазір оны тәртіп сақшылары іздестіріп жатыр.